Сондай мемлекет басшысы Астанада бір қатар әлеуметтік нысандарды аралап көрді. Соның бірі нөмірі 96-шы мектеп гимназиясы. Білім ошағы жемқорлардан тәркіленген қаржыға салынған, биыл пайдалануға берілді. Бұл елорданың сол жағалауындағы басқа мектептердің жүктемесін азайтуға септігін тигізді. Қазір мұнда 1466 оқушы білім алады. Оларға ағылшын, француз тілдерімен қатар қытай тілі де оқытылады. Мектеп директоры Сәуле Теменованың айтуынша, инклюзивті білім беруге баса назар аударылған, әр оқушыға жеке оқу бағдарламасы әзірленген. Бүгінде гимназияда арнаулы білім беруді қажет ететін 28 бала оқиды. Сонымен қатар цирк, қыш өнері, балет пен робототехника үйірмелері жұмыс істейді. Президент мұнда ұл-қыздармен әңгімелесіп, мектеп ұжымымен ұлық мерекемен құттықтады. Бұдан кейін президент жаңадан ашылған емханаға барды. Ол Астананың қарқынды дамып келе жатқан ауданда орналасқан. Ашамызда келе жатқан тәуелсіздік күніңізбен құттықтаймын. Аманшылық тілеймін, сәттілік тілеймін. Ұстаз деген өте бір жоғары ұғым. Үкімет, жалпы мемлекет ұстаздардың мәртебесін әрі қарай көтереді. Ашамызға аманшылық тілеймін. Жаңа емханада 30 мыңға дейін пациент тіркеле алады. Емханада халыққа алғашқы дәрігерлік көмектен бастап кешенді диагностика мен консультацияға дейінгі қызметтер көрсетіледі. Жобаның инвесторы Ерлан Сүлейменовтің айтуынша, бұл CT емханалар желісінің 3-ші филиалы. Елорданың Нұра және Алматы аудандарында 2 филиалы жұмыс істеп тұр. Тағы да 3 нысан келесі жылы пайдалануға берілмек. Емдеу мекемесінің тағы бір ерекшелігі, мұнда жақында маммологиялық орталық ашылады. Кейін науқастар кешенді диагностикадан өтіп, сүт безі ауруларынан емделе алады. Сондай-ақ мемлекет басшысы Астанадағы үстел теннисі орталығына барды. Спорт нысанда республикалық және халықаралық турнирлер өткізуге. Сондай-ақ еліміздің ұлттық құрамасының оқу-жаттығу жиындарын ұйымдастыруға болады. Жалпы ауданы 3700 шаршы метрді құрайтын орталық жарыс кезінде 16, ал жаттығу кезінде 26 теннис үстелін қоюға шақталған.